Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-ының Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Яси күнлердің ені болып өткен. Дағыстан Республикасының правительство енінің меканында Дағыстан Республикасының басындағы Яси күнлер советтерінің ені болып өткен. Совет енінде Дағыстан Республикасының правительство председателі Артем Здунов, оның орынбасары Екатерина Толстикова, Дағыстан басының имправительствосының администрация етекшісі Владимир Иванов, вице-премьер, Дағыстан Республикасының авыл хозяйство имсауда министрі Абдулмуслим Абдулмуслимов, Яси Көлілер Советінің председателі Абдулла Магомедов, ем басқалар ұртақласу еткенлер. Йолығысты Совет председателі Абдулла Магомедов ашқан. Ол елғанларды құтлаған, ем еңнің күн кезегімен таныстыру еткен. Елғанлар алдында докладпан Ноғай район басы Мұхтарби Аджеков шығып сөйлеген. Ол өз сөзінде муниципалитеттің әлі, экономикада, ем культурада бар болған мәселелер ақында айтып озған. Муниципалитет басының айтуы бойынша, администрация басын қайтадан сайлаулар заманға қиын ақлар төлеуден көплеген борышлар болған, налог ию бойынша мәселелер тұрған. Мектептерде балалардың ас ашау әлдері ондай бір оңайлы болмаған. Ноғай район администрация әрекетті әлдерді бір орыққа әкелуге тұсқалған. Оның айтуы бойынша, ер қолдануда әлі де шешілмеген мәселелері қаладылар. Районның жастары басқа яқларға кетулері де көп. Ел сайын 1000 адам районның кетіп қалады екен. Әлігі заманға социал-экономикалық әлдері яман туыл демегі керек. 2017 жылы теңдестіргенде 2018 жыл ауыл хозяйство продукциясын болдыру 8.5%-ке, асыл капиталға инвестиция 27%-ке, ем құрылыста 8.8%-ке өскен болып шығады. Республика власти яғыннан районға көмек болып тұрады. Болғанман, шешілмеген мәселелері әлі де қаладылар. Енің ортақшылары доклад темасы бойынша ойларыма бөлісіп алғанылар. Енді күн кезегіндегі сұрау бойынша қайбір ой мәселелері де етілуі болған. Миллет театрлар фестивалі. Прикаспийский өкіметлерінің миллет театрларының халқылар ара фестивалі Дағыстан ерінде 22 апрелден алып, 29 апрелге дейін өткөріліп тұрая. Дағыстан Республикасының правительство председателінің бірінші орын басары Анатолий Карибовтың айтуына көре, бұйылғы театр елінде бұ ярқын еманелі өзгөріс болады. Регионның театралық саниятын еманданиятын өстіру үшін сосы фестивальдің мәнесі үйкен. Биылғы фестивальдің программасы түрлі-түрлі ем қызықлы екен. 29 апрель күн спектакльдерді көрсету бітеді, фестиваль тамамы келтіріледі. Әрбір номинацияда еңушілері белгіленеді, дипломлар ем сауғалар тапшырылады. Әр күн сайын бірнеше театр спектаклін салады. Дағыстан Республикасының ден саулық министерствосынан білдіре таған кепті, бұйыл Дағыстан медиклері жоғары технологиялы 7000 операция өткірмеге планлайдылар. Өткен ел болса, сонда жоғары технологиялық болған 5000 операциясы етілініп алынған. 2017 жылы теңдестіргенде яшаушыларға оңайлық етуі 30%-ке өскен. Айтып озайық, Дағыстан басы халық еніна еткен жіберуінде яшаушыларға медицина көмегін беру үшін жоғары клиникалық дережесі керек, ем жоғары технологиялық медицина көмегі болмаға керегін айтқан. Регион басы салған есапты яшауға шығару үшін Дағыстанның саулық сақлау министерство басы Джамалудин Гаджибрагимов больницаларға әлігі заманға келіскен алатларын салса болады деп тоқтастыруын еткен. Мұнда
Манелесі медициналық құлықшыларының квалификациясын өстіру. Дағыстанның өкімет тұрақ инспекциясының етекшісі Али Джабраилов айтатаған кепті, ведомство құлықшылары, ұлы аталық соғысының ветераларымы елғыз өткөрөділер, ем олардың тұрақ мекан хайзайсту тармағында қайдай мәселелер барлығын қарайдылар. Айтпаға, ветеран Виктор Кристановта ісі сумма мәселесі болыпты. Сосы мәселе тергеуге алынған, ем оға құлық етілінген. Ведомство специалистері Махашқаладан Ахмет Апашевтың, Избербаштан Насрула Магомедовтың, ем Дербенттен Антонина Искаковадың тұрақ мекан әлілерін қарағанлар, ем тиісті көмегін бергенлер. Инспекция құлықшылары 9 май байрамы алдында ветеранларды болаяқлар, ем оларды байрамы құтлаяқлар, ем яшау әлдерімен танысу етейеклер. Бар кемшіліклерін тайдырайақлар. Сонда құлық әлі Саулы Республика бойынша үртіліп тұру деп айтпаға боламыз. Кезекті сессия өткірілуді. 25 апрель күн күндізгі 10 сәтті Ноғай район муниципалық район администрациясында Ноғай район муниципалық район депутатларының енінің кезекті 26 сессиясы өткірілуді. Сессияның күн кезегінде төміндегі сұраулар ортаға салып қаралмаға деп шығарылғанылар. Айтпаға, 2018 елдің бюджетінің толтырылуы ақында. Оныман Ноғай район финанс бөлігінің начальнигі Кусегенов докладпан шығып сөйлейік. Солай оқ елғанылар Елдас Кусегеновтың Ноғай район муниципалық район бюджетіне түрінісі кіргісту ақында білдіруінде тұнамаға амалы болаяқлар. Депутатлар алдында Терекли мектеп ауыл поселение түзілісінің басы Зейдула Аджибайрамов ауылдың социал-экономикалық өрлену ақында докладпан шығып сөйлейік. Оннан басқалай болып, сессияның ортақшылары район администрациясының білімлендіру управление етекшісі Қайтархан Өтегеновадың оқушылардың бірлік өкімет сынауларына әзірлену әлі районда қалай екен ақында білдіруін тыңлаяқлар. Сессияда солай оқ, районның экологиялық әлері ақында Дағыстан Республикасының табиат ем экология министерствосының сырт районлар ара управлениесінің бас специалисті, эксперті Балгишиевтің білдіруінде тыңламаға амалы болып қаладылар. Айтып озайық, сессияда тағы да басқалай мәнілі сұраулар ойласылып қаралмаға керек. Біз соңғы хабарларды бердік.